Методикам жүзесінен красқа өзгертін деген сияқты. Керемет арынды бала емес, но бірақ өте еңбек құр бала. Ішкі мотивациямен бала туылады. Кезген адамда ол, бала болсын, үлкенгісі болсын, оның ішінде бір жатқан бір таланты бар, дарыны бар. Ойлау үшін балаға көп сұрақ қою керек. Көп оқушылар мотивациясы болмайтын. Құжат тапсыратын кезде мен кинорежиссер болам деді ғой. Бізде мы просто шоке болдық қой. Бір себеп осы деп, ол соңғы нүктені білмейді. Не үшін оқып жатырмын деген білмейді. Мен өзім бүгінгі күнім қалай өтті, соны айтып беремін. Ұрса берсеңіз, ұрса берсеңіз, ол менің кемшілігімді ойлап қалады апа. Адамның өмірі оның таңдауларынан тұрады деген. Армысыздар қабілет кезет подкастының көрермендері. Бүгінгі бізде тақырып баланың оқуға ынтасын қалай ашуға болады. Бізбен бірге білікті мамандар бүгін өз тәжірибелерімен бөліседі, кеңестерін айтады. Қонағымыз, құрметті қонағымыз Нұрбай Нұрсапа, химия пәнінің жоғарғы санатты мұғалімі және Айжан Аршабаева, мың бала ұлттық олимпиадасының үйлестірушісі. Қош келдіңіздер. Енді қабілет кезет подкасты осы жерде көрермендерге кішкене айтып өткім келеді. YouTube арнасында ғана көрсетіледі, яғни біздің аудио нұсқамыз жоқ. Сондықтан ел үміті парақшасына жазылып, біздің осындай эпизодтарымызбен WhatsApp, Instagram желілерінде бөлісіп отырсаңыздар, біз қуанышты боламыз. Енді алғашқы сұрақ Нұрбай мырза сізге қойылады. Сізді ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындық орталығының негізін қалаушы ретінде білеміз, жаңа айтып өттім, жоғарғы санатты мұғалімсіз, енді көптеген балалардың бағын ашып жүрген ұстазсыз, жалпы оқушыларды химия пәнінен олимпиадаға дайындайсыз, иә? Осы балаларды ынталандырудың қандай тиімді жолдарымен бөлісе аласыз? Бүгінгі енді тақырып өзіңіз жаңа естігендей баланың оқуға ынтасын қалай ашу бойынша. Жалпы мен өзім 2011 жылдан бастап, университет бітіргеннен бастап мұғалім болып жұмыс істеп жатырмын. Осы аралықта біраз жылдар мектепте жұмыс жасадым. Енді жаңа оқу орталығы дегенде мен осы жылдан бастап жаңа оқу орталығын бастадым. Өзім ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындайтын. Енді 12 жыл, енді бір жағынан мүмкін аз шығар, но бір жағынан көп шығар. Енді әртүрлі этаптар болды мен өзім жаңағы осы жұмыс барысында. Енді ынтаны балалардың оқуға ынтасын ашу деген кезде бұл жерде бәрі тәжірибемен, опытпен келеді деп ойлаймын. Өйткені ең алғашқы жылдары оқушылармен, қазіргі оқушыларым сұраса, ол екі түрлі мұғалім де, олардың негізі ол жұмыс жасап жатқан бір мұғалім, но бірақ екі түрлі. Ең басында мен мысалы өте қатал мұғалім болдым деген сияқты, олар қорқу арқылы менің сабақтарымды оқыды деген сияқты, жаңа оқушыларым мен ескі методтарды пайдаландыңыз ғой. Өйткені мен өзім мектепті Қытайда бітірдім. Қытайда ол тәртіп бірінші орында болды. Тәртіп, тәртіп бірінші орында болды. Сосын мен өзім сол нені көрдім. Мысалы, тек қана 11-ші сыныпты мен осы Қазақстанда оқыдым. 11-ші сыныпқа дейін мен Қытайда оқығандықтан мен мұғалім ретінде елестетемін, сол өзіме бұрын қандай мұғалімде сабақ берді, қандай методпен сабақ берді. Менде өйткені мен тағы бір несі, университет оқыған педагогика емес, ғылыми химия бағытын оқыдым. Бірақ тағдырдың жазуымен дейін ба, бағым ашылғандықтан ба, мұғалім болып жұмыс істедім. Сондықтан жаңағыдай педагогика арнайы білім болмағандықтан мен методиканы бірден бұрынғы өзім сабақ берген мұғалімдердің практикасынан көрдім. Солар қандай маған не берді сол бойынша. Сонда бірінші жылдар жаңағы қатаңдықпен мен оқушыларыма ынтасын көтерсем, кейінірек бір случайдан кейін енді ол мен өзім бір жағдай болды. Жаңа өзім оқушым, мысалы мектептен біз жаңа үлгерім төмен болған оқушы, мысалы кейін оның анасы маған рахмет алғыс айтқан кез болды деген сияқты, сол оқушым. Содан кейін мен жаңағы өзім методикам 180 градусқа өзгерттім деген сияқты. Енді кейінгі жылдары оқушыларға ол жаңағы осындай тәртіппен, қорқытумен емес, ол ашық сөйлесу арқылы оларға мысалы не үшін оқып жатсың, осы керек па мысалы, не үшін керек ол, осы жағынан немесе кейде мынаны жасамай қойға болады, мынаны жасауға болады деген сияқты. Сондай бір ашық сөйлескен кезде оқушы мен мұғалім арасында бір тек қана мұғалім және оқушы деген емес, бір аға, іні, бауыр, достық қарым қатынас, сенім пайда болған кезде ол сізге
айтқаныңызды орындайды деген сияқты ғой. Ол айтқаныңызды орындады деген сөз сіздің сабағыңызды оқыды. Ол мотивациясы көтерілді деген сияқты. Одан кейін кейде жаңа олимпиада деп айтып қалдыңыз. Ол олимпиадада біз жаңағы оқушылардың ең үлкен мотивациясы сол мен бірінші 7-ші класстан бастап оқушыларды жаңа олимпиадаға дайындықты алатын кезде айтамын. Ең соңғы нүктені көрсетемін оларға. Ең соңғы бұл олимпиаданың түбі қайда? Көп оқушылардың мотивациясы болмайтын бір себеп осы деп, ол соңғы нүктені білмейді. Не үшін оқып жатырмын деген білмейді. Не үшін олимпиада керек? Олимпиада не үшін керек? Мысалы, ол оқыған не үшін керек? Кейде оқушылар спорт жасатын жағдайлар болады. Мысалы, химия ертең мен гуманитар жаққа барамын, химия маған не керек ағай деген сияқты. Ну, бірақ оны оқысаң да оқисың, оқымасаң да оқисың деп айтпаймын. Ну, дайте онда болсын, ашылайық осы сұрақты. Қаншалық болсаң керек деген сияқты. Сондықтан оқытуда менің ойымша оқушының мотивациясын көтеруде, оның ынтасын арттыруда ең бірінші ол маған көмектескен методтардың бірі ол ашықтық деп ойлаймын. Оқушылармен барынша жақсы жақын қарым-қатынаста болдым. И нәтижесінде олар жағы мен пәлім қиын, енді қиын деп ойлайды көбі. Бәйде оның қиын емес екенін қаншама дәлелдедік. Мысалы, мен өз мектебімде 2011-ден бері қарай жаңа оқушыларды олимпиадаға дайындадым. Получается, бізде әр жыл сайын сол олимпиадалық жетістік үзілмеген химия пәні, мысалы. Ең қиын пән, бірақ үзілмеген. Ол да маған бір жағынан жаңағы не береді, мотивация береді. Жерденді сіздің методикаңыздың тиімділігі көрсетіліп тұр ғой, соның нәтижесі. Бір мынандай методика пайдаланамын деп айта аласыз ба? Бір достық қарым-қатынастан бөлек қандай бір? Мен айтайын. Мен Нұрбай ағаймен негізі мектепте таныстық. Мен де мектепте жұмыс істедім. Бұдан 6-7 жыл бұрын, иә. Сол кезде маған қызықты болатын, өткені оқушылармен пари спорт жасап. Егер олимпиададан орын алмасаң, онда сен маған ақша қарыз боласың да, сондай бір оқиғалар болды ғой. Стимул бересіз, да? Қызықты история, бүкіл мектеп біледі оны. Оқушылар, мен былай жасаймын енді, мен соңғы жылдар өзім жаңағы тек қана оқу емес, енді спортты қосып жатырмын өзім деме. Енді біздің мұғалімдердің жұмысы көбінесе жаңағы отыратын жұмыс қой. Отыратын жұмыс. Мектепке сабаққа дайындалу үшін қаншама отырасыз, үйге келіп оны үй жұмысын тексересіз, тағы компьютердің алдында кем дегенде 5-6 сағат уақытыңыз өтеді. Содан кейін ақырын-ақырын мен денсаулығыма көңіл бөле бастадым. Өйткені бірнеше әріптестерім болды, жаңағы жасы енді 40-қа келіп жатыр, 30-дан асып жатыр, грижа пайда болып жатыр деген сияқты. Содан кейін мен жаңағы одан кейін кітап оқып бастаған кезде тоже сондай бір не болды, бір әсер еткен жағдайлар. Мысалы, ең мықты адамдар Джефф Безос болсын, Билл Гейтс болсын, Марк Цукерберг болсын, олардың қандай да бір хоббиі ол спорт бар и кітап оқиды деген сияқты. Значит, олар ол дұрыс деп білген соң жасап жатыр ғой, неге мен соны жасамасқа деген сияқты. Содан кейін жаңағы спортпен айналысып бастадым. Сосын менде оқушыларыма жаңағы кейде кешігіп қалған оқушыларым болады. Кешіккен оқушыларға айтамын, ну значит кештім, жарайды, аз болса да жаңағы енді физикалық қуатыңды көтер, енді ұйқың қалмаған соң кешіккен шығарсың деген сияқты, жаңағы отжимание жасайсың деген сияқты. Басқа форматтағы тапсырмалар бересіз ғой? Ну көбінесе сол спорттық жағынан біз не жасаймыз. Кейде оқушылар жаңағы жауап берген кезде айтады, енді кейде былай тез-тез жауап береді деген сияқты. Өйткені оларда жаңағы өздерің кейде айтамыз, өздерің белгіленді қандай жаза алғылары келеді. Өйтіп оны кезген бір мысалы мен олар жаңағы олимпиаданы біз енді былтыр мемлекет жағынан арнайы түрде бекітті ғой, мысалы жаңағы елдерге олимпиадинттерге арнайы сыйақы тағайындалады деген. Бұрын мен оны өзім тағайындап жүрдім. Мысалы жаңағы оқушыларым облыстық олимпиаданы өтсеңдер, мысалы мен сендер жаңағы ресторанға барып қонақ қыламын деген сияқты. Республикалық олимпиада өтсең мен саған осынша мынау қаржы көлемінде ақша беретін шығар, бақшалай сыйлық беремін, немесе мынандай зат алып беремін деген сияқты. Стимул беріп отырдыңыз ғой. Ал енді сен оны жасамасаң өздерің тағайында деймін. Но кейбіреу жаңағы отжимание сондай нәрселерді таңдайды. Кейде былтыр жылы мен мысалы өзім оқушылармен спор болды, екі оқушым. Егер облыстық олимпиададан республикаға өтпей қалсаңдар, онда республикалық олимпиада өтпей қалсаңдар, онда сендер жаңа келесі жылы жоқ, республикалық олимпиадаға олар жолдама алды, бірақ республикалық олимпиададан ана бір оқушым бұрыннан дайындалып жүрген, ол бір жыл бұрын күміс алған, оған айттым сен осы жылы алтын алмасаң онда сен бізге жаңа не жасайсың деген сияқты. Оқушыларды дайындайсың өзің артындағы оқушыларды. Енді ол биыл мысалы жаңағы бір бірін дайындады, нәтижесінде екеуі де биыл қаладан бірінші орын алып республикаға өтіп отыр. Ол өзі Бағдаулет емес па? Иә, Бағдаулет. Енді қасында биыл Райымбекті дайындады, ну биыл екеуі де мықты облыстан бірінші орын алды, республикаға өтіп отыр. Негізі комьюнити жасайсыз ғой, иә? Комьюнити. Ну иә, ол жерде даже бірге аралықта мынандай бір жағдай болған. Мен мысалы оқушыларға
мектепте де болды енді кейбір мұғалімдер таң қалады. Мысалы мен сабақта болмасам да, ну болмасам дегенде ол олимпиадалық дайындық ол көп уақыт отырып жұмыс жасауды талап етеді. Мен оқушыларға жаңа негіз тақырып түсіндіремін, тапсырма беремін, емен кетеп, тіпті жаңа біз аптасына бір рет олимпиада жазамыз. Олимпиада жазған кезде мен тапсырма жіберем, или алдын ала шығарып дайындап кетем кабинетке. Сосын айтам оқушыларға, осындай столдың үстінде немесе астында мына жерде олимпиада тапсырмаларың тұр. Өздерің келіп жазасыңдар. Ну бірақ көшірмеу керек, бір-бірінен сұрамау керек. Олар шынымен келеді, көшірмейді, жазады, кетеді. И сосын мен оны тексеремін деген сияқты. Сонда кейде завучтың маған ұрысқан кезде болды. Қалай сен балаларды қалдырып қойып өзің кетіп қалғансың деген сияқты. Мен негізгі сабағымды бердім. Енді ары қарай олар жұмыс жасау керек. А жұмыс жасауға ол енді мен қасында ол жаңағы қой емес қой деген сияқты қасына қарап отыру керек. Бірақ кетіп қалмау керек. Олар өздері жұмыс жасайды деген сияқты. Ну ең бастысы жаңағы барлық сенімділіктен келді. Екінші енді жаңағы басқалар ол қосымша факторлар деп ойлаймын. Енді ол да кішкене оларға стимул ғой. Енді қанша айтқанмен баланың аты бала. Енді қазір айтып жатқан Нұрбай ағайдың ол олимпиадаға дайындық. Ол тек қана мұғалім, мектептің бағдарламасынан тыс углубленное изучение дейміз ғой. Углубленное изучение ол әр баланың оны ынтасы да келмей қалуы мүмкін, иә. Сондайға енді күшті-күшті нәтижелер бар. Оқушылар республикадан да жыл сайын, облыстан да жыл сайын сондай деңгейлерде олимпиаданы, химия пәнінен олимпиадаға шығады. Енді қазір ОБТ-дан да жоғары балл алып жатыр. Соны көріп отырмыз. Көптеген ауыл балаларына мүмкіндік беріп, мыңдаған баланы қалаға тартып, үлкен жол ашып жүрген мың бала олимпиадасының басқасында жүрген мамансыз үйлестіріп, балаларға мүмкіндік беруге, жол ашуға деген бір талпыныстың артында үлкен еңбек жатыр. Ал үйіңізде қалай? Мен білем, 4 балаңыз бар, анасыз. Білім саласында қызмет еткенмен үйде енді анасыз ғой. Ана ретінде осы балалардан қандай талаптар қоясыз, немесе қандай бір өзіңіздің маған қызық болып тұрды, ана ретінде қандай методикаларыңыз бар балаларды осы? Енді көп деген білім саласында бэкграундтарды білесіз, сондықтан балаларға да сондай бір қатты талап қойып, ананың баласы мынандай жетістікке жетті, ана Нұрбайдың оқытқан баласы республикадан өтіп кетті деген сияқты. Үйде бір прессинг жоқ па, қалай? Әкесі бар, сол кісі енді кішкене қатаң сөйлеседі. Басты подход ол тайм-менеджмент болу керек балада. Өзінің приоритеттарын қою керек, және режим болу керек балада, өзінің сабаққа арнайтын уақыты болу керек, өзі тапсырмаларын оқитын уақыты болу керек. Және де ең бірінші ол үлгі болу керек ата-ана өзі. Өйткені оны өзің істемесең, балаға оны үйрете алмайсың, сөзбен жеткізе алмайсың. Сол үшін мен міне бүгін осындай футболка киіп келдім. Өзім хоббиім спорт, жүгіремін, және осындай жүгірудегі ивент дейміз ғой, марафонды ұйымдастырушымын. Бурабай Айс, ол бізде Бурабайда, көлдің үстінде, мұздың үстінде 300-дей спортшы қатысып жүгірген. Бала шағамды да алып барып, волонтер ретінде жұмыс істеткізіп қойдым. Өткен демалыста да чемпионат РК мастерс болды, ода да Хамзаны апарып, ана құмға секіретін кезде ана құмды түзету керек. Соны 20 спортсмен 6 попыткадан бар. Соны қанша 4 сағат сол құмды тазалап, пора-порасы шығып, енді ол еңбек. Ол бірінші атаны өзі үлгі болу керек. Егер баланы спортқа бір жаққа тартсаң, дисциплина дегенді талап етсең, оны бірінші өзінен талап ету керек. Өзінде бір график болу керек, күнделік болу керек. Сол сенде режим бар екен, бала көріп, соны дәл соны қайталайды. Дегенмен ол бала ғой, ынталандыруда бір кедергілер, қиындықтар болып жата ма? Әрине бар. Ең бірінші кедергі ол бізде интернет желісі. Оның артықшылықтары да көп. Оның да нелері ограничениесі да болу керек. Өйткені сотка деген, оны өзімізде контрольсіз отыра аламыз. Кейде да Инстаграмда көп отырамыз, Гуглмен отырамыз біраз. Керексіз нәрсені көріп, фокустан жоғалтып, фокусты жоғалтып, керек емес нәрсеге біраз уақыт кетуге болады. Сол үшін тайм менеджмент деген жақсы.
мысалы, әр күні бір сағаттай интернетте отыруға болады. Или немесе қазір балам екінші олым Хамза, 16, жасы 16-ды, күнде кешке жақын ойын ойнайды, компьютерлік ойын. И Дискордпен ана өзінің кластастарымен, достарымен сөйлесіп отырады, и бірге ана ойынды ойнайды. Бұрын енді біз далаға шығып, дворда ойнайтымыз. Енді олардыкі, олардыкі виртуальный. Енді оған ойнама или шекте қойсаң, ол кәдімгідей оған стресс болады. Өйткені достары ойнап жатыр, мен кірмей жатырмын, ол даже мүмкін тамақ та ішпеу мүмкін, бірақ ана ойында отырады. Бізде турнир болып жатыр. Ол қандай турнир, өзім де білмей. Енді сондай нәрсеге енді қазір кішкене, ол тинейджер болғаннан кейін кішкене береміз, мүмкіндік 4 сағаттап отырады кейде. Бірақ оған баланс жасау үшін демалыс күні мен осындай чемпионат қалып кетем. Соткасын алып қаламда, ана ласк манежда еще сотка стырмайды екен. Мүлдем. Интернет жоқ. Иә, тек қана сол еңбек істеп, сондай мүмкіндіктерді жасау керек балаға, сондай условияға келтіру керек баланы. Өйткені оны қазір, мысалы, 14 жастағы баланы, 16 жастағы баланы как это, заставлять, да? Оны күшпен, стресспен. Ол керісінше. Керісінше болады, керісінше нәтиже болады, иә. Енді осы жерде екеуіңізге де қойылатын сұрақ, барлық бала дарынды ма? Немесе өзіндік жеке дара қасиеттерін ашуға бола ма баланы? Ну, енді бұл жерде адам болған соң әртүрлі болды. 7 миллиард адам болса, 7 миллиард түрлі ғой олар. Сондықтан балалардың ішінде де ерекше балалар бар. Мысалы, менің өзім жағдайымда болды бір оқушым. Он енді жаңа басқа сабақтардан қатты сөз айтқан оқушы болды. Ол ана оқушыны мүлдем жақсы көрмейтін мұғалімдер болды арасында. Тіпті ата-анасы маған келіп айтқан оқушы болды деген сияқты. Сабақта мысалы былай теріс қарап отырғысы келсе теріс қарап отырады. Ол ана Елдереевқа шыққан бала ма? Еркінді. Атын фамилиясын ұмытып кеттім. Виктор Танакенко. Сол бала, иә. Ол менде де ағылшыннан оқыды ғой. Мына жерге келіп жатқысы келсе жатады. Полға келіп жатады деген сияқты жерге келіп. Бірақ өзі сосын тек қана орысша сөйлейтін болды. Қазақша әрең-әрең түсінеді. Мен сабақта тек қазақ мектебінде оқиды. Қазақ мектебінде. Мен сабақ тек қана қазақша жүргіздім. Бірақ ол сол менде химияда олимпиадада отырды сол бала. Бұл енді қалай айтсам, көп мұғалімдермен жаңа сөйлесеміз, пән мұғалімдермен сөйлесеміз, қалай мына баламен тіл табысасыз деген сияқты. Сондай бала болды. Енді кейбір балалар бар, мысалы қазіргі соңғы олимпиада деген Бағдәулет деген бала. Ол 7-ші класста мысалы 3-де болған, 4-де болған, 5-де болған, ол бір керемет арынды бала емес, бірақ өте еңбекқор бала. Сонда мен айтар едім, ол кез келген балада, оның кез келген адамда, ол бала болсын, үлкен кісі болсын, оның ішінде бір жатқан бір таланты бар, дарыны бар, потенциалы бар, үлкен потенциалы бар. Көре білу керек. Мысалы, өзім, бұрын енді спорттармен андай-мындай араласып жүрдім, кішкене-кішкене деген сияқты. Бірақ өткен жылы жүгіруді кәдімгідей осы дисциплинамен, жаңа тәртіппен осылай жасадым. Бір жылдың ішінде енді мындай әуесқой спортшылардың ішінде жақсы бір нәтижелерге жеттім деген сияқты. Сонда барлық нәрсе мен бұдан өзім түйген ойым ол тәртіппен келеді, еңбекпен келеді. Ол дарындылықты да солай ашуға болады. Ол мысалы жаңағы менде Бағдәулет деген оқушым. Ол орта деңгейлі оқушы, мысалы ол сыныпта бір ең алдыға жылып тұрған оқушы емес. Бірақ жаңағы берген тапсырманы орындай береді. Одан кейін иә, мен 10 тапсырма берсем, ол өзі қосып 10 тапсырма жасайды деген сияқты. Өзі қосымша ізденеді. Енді соның нәтижесінде ол мысалы 8-ші класында, бір 7-ші класта дайындалған оқушы 8-ші класында жаңағы республикалық олимпиадаға 9 дәрмен бірге өтіп тұрды. И 9-да барып күміс алып кетті. 10-ші класта ол тіпті алтын алуға ықтималдығы өте жақын болды. Осындай, сонда бұл жерде ең басты ол олимпиада деген енді шын мәнінде қарасаңыз ол мектептің мұғалімнің деңгейінен жоғары деңгей, ол университеттің программасының деңгейінде республикалық олимпиада туралы. Сонда сол деңгейге жеткен оқушы ол немен жетті? Ол керемет талантымен емес, тағы басқа емес, ол еңбекпен жетті, тәртіппен жетті. Сондықтан кез келген оқушыда бәрібір
ол бір пән бойынша болмаса да, басқа мысалы спорт бойынша болсын, немесе оның бір гуманитарлық жағынан болсын, бір тіл үйрену жағынан болсын, бәрібір оның ішінде потенциал бар. Бірақ енді қазіргі педагогиканың ең басты міндеттерінің бірі осы деп ойлаймын. Оқушының ішінде сол жан жатқан потенциалға жету керек. Одан кейін менде мысалы өзім бір оқушым болды. Ешқандай сабағымды оқымайды. Химия пәнін мүлдем оқымайды. Ол үй жұмысын бересіз ба, бәрібір. Бірақ үнемі алдыңғы партада отырады. Мен оны сабақ берген кезде, енді мына оқушылар байқаған кезде көрем, сурет өте жақсы сызады. Ол ана анимациялық нелерді, персонаждарды былай үнемі сызып отырады. Прямо әдемі сызады оны. Мен өзім таңғалдым, кейде сүйесем өте жабық бала. Менше жаңағы не қылған болуы мүмкін деген сияқты, көп адамдар қарсы болған болуы мүмкін деп ойлаймын. Бірақ ол балаға енді ешқашан үш деген баға қойып көрмеппін. Өйткені оның ана таланты оны қолдау керек деп ойлаймын. Оны енді мен сабағымды оқымады деп ол тұрғыдан емес, мынаның енді мынау ол басында мысалы тума талант болып тығылып отыратын деген сияқты ғой. Кейін мен оған айттым, мынау жарайды, мен химиямды оқымасам оқымай ақ қой, мынау мен сабағыма кедергі келтіріп жатқан жоқсың, мынаны жақсы, өте жақсы әдемі сызады екенсің, сыза бер. Ол прям кейін ашық мына портасының үстіне қойып сызады. Кейде тығылып сызатын басында мысалы. Енді бірте бірте солай ол адам ашылады ғой. Ол өзінің артықшылық деп сезеді оны. Әйтпесе оны жаңағы ұрса берсеңіз ол менің кемшілігім деп ойлап қалады ғой. Негізі тума талант дейсіз ғой. Intrinsic motivation, ішкі мотивация. Ол негізі ішкі мотивациямен бала туылады. Он уже родился. Сондай внутренняя мотивациясы бар. Мысалы, мектепке келген кезде кейбір балаға математика ұнайды, кейбір балаға керісінше әдебиет ұнайды. Ол өткені солай, он родился с таким мотивацией. Сондай мотивациямен уже келген ол бала. Сол үшін де, мысалы, кейбір балаларды, Бағдаулет сияқты, не надо заставлять. Ода бар мотивация, сол ішкі мотивация оны драйвер сияқты. Алдыға қарай его толкает. Только условия создавай, ол балаға болды, ол ары қарай өзі кете береді. А кейбір балалар, мысалы, мен өз баламды туралы айтайын, өз балам туралы Қайсар. Ол білім инновация лицейді бітірген өткен жылы. Негізі сол мектепке келген кезде физика, олимпиадный физикамен айналысқан. Біраз кәдімгідей 10-шы класстарда сол физиканы ары қарай оқиын дегендей сондай пландар болған. Мен оған айтқан, балам енді инженерия деген ол қазір физика, мектептің физикасы оңай, университетке түскен кезде ол күрделі болады, соған дайынсың ба? Вот инженер болайын деп жүрген бала енді мектеп бітіргеннен кейін ЕНТ-ні өте жақсы тапсырды, IT маманды таңдады. Бірақ құжат тапсыратын кезде мен кинорежиссер болам деді ғой. Бізде мы просто в шоке болдық қой. Физиканы оқып жүрген, олимпиадаға қатысқан. Инженер болатын бала. IT, программирование бәрі біледі. Енді IT-ға ары қарай оқуға бар мотивациясы да, навыктары бәрі соған келіп тұр. Енді өзінің ішкі мотивация кинорежиссер болам дейді. Енді бізге повезло, что оказывается сондай мамандарға, мамандыққа творческий экзамен тапсыру керек алдын ала. ЕНТ-нің бұрын соны тапсырмаған. Енді соған жақын медиа технология деген мамандықты таңдады, бірақ сол кинорежиссура ішінде анимация бәрі ішінде бар екен. Сол программирование керек болып жатыр, IT университетіне түсті. Енді біз соны неге солай шешті оны? Кейін өзім ойлап жүрсем, 5-ші класта болған кезде Дубсмаш деген приложение болды. Ана өлең шығады, сол өлеңге қарайсын, видеоны жасайсың. Ода біз енді оны жай баланың ойыны деп қарадық. Дубсмаш бірнеше видеосы бар архивтағы. Одан кейін 7-ші сыныпта кинофестқа Алматыға барып, білім инновация Алматының мектебі ұйымдастырған кинофест бүкіл республиканың мектептерінің балаларын жинап, содан 3-ші орын алған, короткометражный фильм түсірген, 7-ші сыныпта. Одан кейін бірнеше роликтарды монтировать деп жасап жүрген. Енді қараңызшы, енді солай хобби болып жүрген нәрсе,
өзінің, ну, получается, профессия ретінде жолында болға көмектесті, я кезінде бір еңбек. Сосын айттық, енді арғарай өмір сенікі, сол салада сен өзің жұмыс істейсің ертең, сол отбасында, как это, нужно свою семью, да, семью содержать. Это уже сенің болашағың, өзің білесің дегенде, енді біз қолдау ғана көрсетеміз. Оған, видите, внутренняя мотивация сондай болған екен ол баланы. Енді осы жерде жалпы ата-аналарға өзіңіз тәжірибесі мол сондай білім саласында жалпы ана ретінде де айтары бар. Жансыз Айжана, енді сізді білгендіктен айтып отырмын. Балаларды оқуға деген сүйіспеншілікке қалай тәрбиелеу керек? Қалай ынтасын арттыру туралы бір қысқаша айтып өтсеңіз. Сіз мысалы жаңа ұлыңызды айтқан кезде бір бағытты таңдайды деп жүрдіңіз, бірақ керісінше басқа өзінің ішкі мотивациясы басқа жолды таңдауға алып келді, иә? Сондай жағдайлар болып жатады ғой, мысалы, ата-аналары қарсы болады, иә? Бала жаңағы мұғалім боламын десе, жоқ, сен дәрігер болуың керек деп соған айтқан істетіп, кейін бала адасып кетіп жататын кездер болады. Сіздер жалпы тәжірибеңізде қалай осындай жағдайлардан шығуға болады? Енді сіз біліп тұрсыз балаңыздың ішкі мотивациясы, оның бұрынғы бір еңбегі қазір іште бір үлкен серпіліске әкеліп, ол сол жолды таңдап тұрғанын. Соны қалай қабылдадыңыздар? Оны енді ол уже университетке түскеннен кейін соны қарап есімізге түсіріп отырмыз ғой. Негізі қазір оқуға деген сөз, өзі оқуға нені оқу керек бала. Қазір заманауи технологиялар күнде жаңасы шығып жатыр. Қазір ChatGPT, оның жаңа версиясы келе жатыр. Искусственный интеллект дейміз ғой. Бала негізі қазір уже академиялық бір информацияны есіне сақтап, оны қайталап, пересказ деген уже ондай навык керек жоқ. Клиповое мышление. Балаларда қазір 4К навык болу керек. Коллаборация дейміз ғой, командамен. Команда ұйымдастыру, команда жинау, командада жұмыс істей алу. Ол қазір ең бірінші навык. Кейбір балалар болады, особенно сол олимпиадаға, терең наукаға кеткен балалар. Кейбір кезде именно социальный навыктар страдают. Ақсап жатады, иә? Иә. Кім? Атын Данабек? Данарбек. Данарбек, иә. Өте жақсы мықты бала. Мен оған академик райтинг деген курс берген. Ол маған фидбек беретін ғой. Мені бағалап отыратын ол бала. Ничего, қызықты екен деп солай бағалап отыратын. Негізі сол бала үшін мен эссені программа арқылы тексеретін болдым. Ана енді ағылшын тілінде кішкене не ғой технологиялар. Write and Improve Cambridge-тің сервисі бар. Оған копи-пейст саласың, ол сізге автоматты түрде фидбек береді, оценка береді. Сол балалардың эссесін программа арқылы тексеретін болдым. Негізі, өткені субъективті пікір мұғалімде әрдайым болады ғой. 4К енді сол коллаборация, коммуникативті навыктар болу керек, креативті мышление, креативті ойлау үшін балаға көп сұрақ қою керек. Ол зерттеуші болу керек бала. Мынау неге былай, неге осылай жасадың, неге әрдайым баламен сөйлесу керек. Негізі, вообще, мен өзім балалармен коммуникация жасау үшін кешкі family time болады. Біз отырамыз қыздармен, енді қазір қыздармен сөйлесіп отырамыз бір сағат. Мен өзім бүгінгі күнім қалай өтті, соны айтып беремін қыздарыма. Сосын олар кезек-кезек айтып береді өзінің әңгімесін. Сосын мен оны күнделікке жазамын. Қызымның айтқанын мен жазып беремін. Өткен ол кіші ауызша жақсы да, оған жазу не нравится да. Мен жазып берем, сосын оған берем. Оқышы, сенің күнің осылай өтті ма, как записки, дневник ретінде. Оны мен оған айттым, еще мотивация беріп,
осы күнде осылай жазып отырсақ, бір жылда қанша история шығады, оны бір кітап шығаруға болады деп айтып жатырмын. Сен иллюстрация осыған салып бер. Соған ана с удовольствием делится. Мектепте не болған, қандай эмоция болған, кіммен сөйлескен, қандай оқиға болған, бәрін маған с удовольствием айтып беріп отырады. Кейбір ата-аналар айтады ғой. Жақсы үрдіс екен, иә. Кейбір ата-аналар айтады ғой, мысалы, балам мектепте қалай болып жатыр, соны айтпайды бала. Өйткені біз өзіміз оны айтпаймыз. Мысалы, сізде жұмыста қандай жаңалық болды, сіз өзіңіз оны айтпайсыз ғой балаңызға. Жоқ, мен айтамын. Тек қана бір жағынан талап етесіздер. Ну, көбісі. Менде де басында солай болды. Мен жұмыстан келем, балалардың сабақтарын қалай, жақсы, мен әңгімеміз бітеді. Тамақтарын түсіндер, ұйықтаңдар. Иә. Мен де жаңа сіздің... Инструкция ретінде ғана сөйлейміз, да? Сіздің family time үрдісіңіз ұнап отыр. Менде де бар, жақсылық тайм бізде, бірақ. Кешке балалар жинап, отырып алып, жаңа, кім қандай жақсы тірлік жасады? Кімге қандай жақсы сөз айттың? Сосын олар бір мотивация пайда болады, жақсылық істегісі келіп, жаңағы садиктегі балам, мен бүгін бір қызды көтеріп, жаңағы асханаға апардым деп өзінше бір жақсы тірлік жасағандай бөлісіп отырады. Негізі сондай дәстүрлер болған дұрыс деп ойлаймын, өйткені виртуалдық әлем алып кетіп жатыр да бәрімізді. Өзіміз де байқамай кіріп кетеміз сол әлемге. Сондықтан осындай құндылықтарды арттыра берейік. Енді Нұрбай, осы жерде жаңа отбасы тақырыбын ауысып кетіппіз ғой, енді бала болғаннан кейін баланың бәрі сол отбасы, мектеп, үштік қой өзі ата-ана. Осы жерде бір жаңа айтып өттіңіз, соны да толықтырып өтсеңіз, өзіңіздің жақсы жаңағы жұмысқа енгізілген бір әдістемелеріңізбен бөліссеңіз. Әр мұғалімнің енді сабақ беру тәсілінде әртүрлі ерекшеліктер болады. Сіздің ерекшеліктеріңіз туралы енді Айжан бар, басқа да әріптестеріміз бар, әлеуметтік желілер бар, көріп отырмыз. Жаңағы қызығушылық арттыратындай, біздің өзіміз бір қызығып, мына кісі жақсы методтармен балаларды баулиды екен деген сияқты, ата-аналардың өзінде бір сіздің еңбегіңізге баға беретін сондай сыни пікір қалыптасып жатыр. Дегенмен, дайындық кезінде жоғары нәтиже көрсетіп жүрген бала, олимпиадаға барған кезде төмен нәтиже көрсетіп қалатын кездер, ата-аналар сізге ренжіп жатқан сияқты сондай бір жағдайлар болып тұра ма? Немесе олимпиада кезінде, дайындық кезінде жақсы нашар бал алып, кейін керісінше жақсы бал алып кеткен деген сияқты. Енді бала бір форматқа келмейтін тұлғалар ғой, олар былайша айтқанда кейде былай, ешқандай гарантия жоқ. Дегенмен бір серединаны тапқан кезіңіз, немесе әдісіңіз бар ма өзіңіздің? Енді бұл кезгегенде ол мастерство бір уақытпен, тәжірибемен, немен келетінді. Осы арада енді жаңағы қаншама оқушыларға, қазір енді мен бүкіл республика бойынша оқушыларға сабақ беремін. Сонда ол жерде оқушының саны көбейген сайын деңгейде, бөліну деңгейде өте көпті. Жаңа сіз айтып жатқан сияқты, бұл жерде тек қана оқушы емес, ар жағындағы ата-ананың осы жерге қаншалық қатысы бар деген, ол да өте маңызды. Жаңағындай мысалы, менде кезінде жақсы жүріп, жақсы оқып, белгілі бір момент келген кезде, ол қанша айтқанмен, мен қазір сабақ беретін оқушылар, ол ОБТ-ға дайындалатын оқушылар, ол 10-11 класының оқушылары, енді олар қазір бір оңай ойын өзгертетін деңгейде де, бұл жерде кейде әсер етеді. Жақсы оқып келе жатады да тастап жіберуі мүмкін сабағын. Оны кейде тікелей мұғалімнен көретін жағдайлар болады, сіздің кесіріңізден деген сияқты. Кейде болады, бір оқушыға бір момент әсер етеді. Ну, жай жүру мүмкін, мен айтып жаттым, ата-анасы айтып жатыр. И бір моментте бір бұрылыс кезеңі дейміз ғой, мүмкін бір мұғалімнің сөзі әсер етіп қалады, немесе ата-ананың бір сөзі әсер етіп қалады, содан ол жаңағы аяқ астынан оқып кететін жағдай. Енді нақты бір кейстерді айтсам, менде Елінар деген бір оқушым болды, 2020 жылдан бастап ол менде дайындалды, 10 жылдан келді. Ол ең басындағы мақсаты мектептегі бағасы 3 екен химияда. Сол бағамды кішкене көтергім келді.
11 класта мен бірге оқып жүрді. Ол 10 класс, 11 класстың балдарымен. Енді бұл 11 класстың балдары. Сол басынан бастап оқыдық. Бұл балам бір енді минус ма, плюс ма көп сөйлемейді. Тұйық бала. Енді былай сұрап жатып айтқызам. Сонда оның айтқан мектепте бағым дұрыс емес, 3 дейді. Сон дұрыстау үшін кетті. Жақсы, бірақ енді былай қарасам, жан логикасы дұрыс. Берген информацияны қабылдайды. Енді басында ең оңайларын беремін. Сосын әр жол оны мақтап отырдым. Сен өте жақсы, дұрыс жасап жатсың. Сенде мынау үш оны оңай өзгертуге болады деген сияқты. Өйткені сенде үлкен потенциал бар. Сенімділік бердіңіз. Арасында тіпті айтпаймын, сен негізі олимпиадник болатын боласың. Сен ең бағаланбаған дейсің. Ақырын еңбектен бұл бала белгі бір деңгейге көтерілді бір жылдың ішінде. Тіпті келесі жылында ол ОБТ тапсыру керек қой 11 класта. Таңдау пәні ретінде химияны алды. Медицинаға барам деді. Енді сенімділік артты деп ойлаймын. Өйткені ана пәнді ол егер алатына көзі жетті. Сосын ары қарай дайындадық. Осындай наурыз айында қазір дәл осындай уақытта тест тапсырады, ақылы тест. Оны тапсырды. Енді ол басында жаңағы ең әлсіз болып келген оқушы, мынау келесі жылғы мына 11 өзінің қатарластарымен қарағанда ол жаңағы бір басқа болса да кішкене жоғарырақ болды. Білім деңгейі, жаңағы химияны түсіну деңгейі. Енді ол кішкене ол балаға жаңағы жұлдыздық берген сияқты. Енді өйткені басындағы аяз би сияқты. Сол кішкене өзіне сенімділік арта деген сияқты. Мен мынаны қара деп айтсам, ол енді оны білемін ғой деген сияқты деңгейде болып қалды, бір аралықтарда. Сосын ОБТ-ны қайта екі рет тапсыруға мүмкіндік бар. Бірінші рет тапсырған кезде бұл 122 балл алып қалды. 140-тан 122-ді аз балл емес, жақсы балл. Бірақ мен қатты ұрыстым енді. Ұрыстым дегенде былай сөйлестім. Елнар, сен мынау сен деңгейің емес қой деп. Сен ең төмен болғанда 130-дан жоғары алу керексің. Тіпті 135-тен жоғары алу керексің. Неге сенде мындай? Химияда мысалы 39 ба? Сон 38 балл алып қалды. Есімде бар, 38 балл алып қалды. Оның қасында енді бірге оқиды, ол жас деген бала бар, енді жай оны салыстыру мақсатын емес, қалжыңдап айтамын ғой. Үнемі былай сөйлескен кезде жаңағы күліп былай ол оқушыларым болса да менің достарым сияқты. Анау ол жастың өзі деп айтамын да, ол жастың өзі сенен жоғары алды. Ол жас 39 алды. Ол жастың өзі сенен жоғары алды деп. Енді намысына тиіп кеткен болу керек, болды ағай, мен оқимын. Келесі енді арасында бір айдай уақыт бар, келесі ОБТ-ны тапсыруға. Келесі деп болды, мен 45-тен 45 салам ағай болды, мен оқимын, 135-тен асырам деді. Жақсы, онда сен асырсаң, мен саған 20 мың теңге беремін. Асырмасаң, онда менің айтқаным жасайсың. Спор жасады. Жарайды, бұл жаңағы дайындалып жүр, кейде сұрайды, кейде тіпті сабаққа келмей қалған кездер болды. Бірақ хабарласып отырады үнемі, мен дайындалып жатырмын ағай, мен әдейі келмей қалған жоқ, мындай биологияны кішкене көтеруім керек деген сияқты. ОБТ тапсырып шықты. Оның қай күні кіретінін білемін ғой. Шығатын уақытында білемін, шығып болды, бірақ хабарласпайды. Сосын мен өзім хабарластым. Елнар қалай, бәрі дұрыс па, жақсы ма? Мен кішкене уайымдап қалдым. Анау уақытында кішкене айтпаған соң уайымдадым. Қалай, бәрі жақсы ма? Жақсы ғой, дұрыс па? Бәрі дұрыс. Бір ешқандай эмоция жоқ. Сонан кейін не болып қалды? Сосын хабарласайын ағай деді. Жарайды. Күттім, біраздан кейін хабарласады. Сөйтсем қасында жаңағы олжас, бәрі ол жақсы дос қой. Қасында тағы басқа балалар бар, олар тест тапсырып шыққан, енді ана бір группада оқыған, жақсы бәрі бір уақытқа бір күнге тапсырған ғой. Енді ана қасындағы досы кішкене төменірек алып қалған ойлағаннан. Соған ананың көңіл күйін түсірмейін деп өзінің жетістігін айтпаған ғой. Сөйтсем бұл бала химиядан 45-тен 45 алыпты. Вообще 135 балл алған, жалпы 135. Ол дейтін енді 140-тан 135 өте жоғары нәтиже. Енді сол Астана қаласындағы ең жоғары нәтиже. Бірақ жаңағы келген соң айтады өзі жаңағы жоға сондай бала, ағай мен айтқанымды орындадым деп. 20 мың теңге қайда, иә? Сонда айтады жаңағы 20 мың бердіңіз ба енді? 20 мың бердім. Еще жаңағы сол кезде айтады деп, сіздің сол сөзіңіз қатты өтіп кетті маған деп, жаңағы мынау сенің деңгейің емес деген сияқты. Намысқа тырысқан ғой, иә. Негізі Нұрбай ағайдың қазір инстаграмын қарасаңыз, 20 мың теңге тұрмақ, отельге шақырып қалдың, бір қыз, жоғары балл алған қыз, қандай күшті поощрение. Ол да мотивация ғой, мысалы балаларға, басқа балаларға поощрение жасау керек міндетті түрде балаға. Әр жылы өзіме бір жылдың басында бір
белгілі бір мақсат қоямын. Мысалы, былтыр мен өзім спорт қарнайым деген сияқты. Yeah, yeah. Сонда әр жыл бір жақсы екі әдет қалыптастырамын деген сияқты. Сонда бір барлық адам бір жылдың соңында жоспар жасайды. Енді сонда биылғы жылы мен білімді трендке айналдырамын деген мақсат қойдым. Білімді трендке айналдырамын. Енді Алла тағала жаңағы Бостонға бармай қалдым. Демек, мына жерде жұмыс жасау керек. Онда мен білімді трендке айналдырамын дедім. Сосын бүкіл республика көлемінде оқып жатқан оқушылардың ішінде көп оқушыларға бір ғана мүмкіндік ол оқып, грантқа оқуға түсу. Мүмкіндік көп. Енді қаланың балаларында таңдау көп қой. Бірақ ауылды жердің балаларында көбінесе бір ғана мүмкіндік. Сосын жаңағы қаңтар айында ОБТ тапсырады оқушылар. Менде дайындалған бір оқушы, енді ол тек қана менің ғана еңбегім емес. Ол жерде енді ол бұрын 10 класстан бастап дайындалып келе жатқан химия менде оқыған оқушы 139 балл алды. 140-тан 139. Бірақ бал жетпейді. Оқу сауаттылықтан жаңа бір мақал мәтелді білмей қалды. Оны айтады. Сосын жаңа мен өзім командама айттым. Ауылда оқитын қыз ғой, иә? Оралдан. Сосын командама айттым. Жақсы, мынау баланы біз барынша дәріптеу керекпіз. Сосын ол оқушының жаңағы өзім ұшаққа билет алдым. Астанаға шақырдым. Сосын жаңағы аэропорттан күтіп алдыңыз. Жаңағы Гүлмен күтіп алдым. Ондай құрмет кімге жасалады? Әдетте бір жұлдыздарға жасалады деген сияқты. Спортсмендерге. Неге ол жай бір оқушы, ОБТ тапсырып жатқан оқушы, ол енді бүкіл Қазақстан бойынша ең жоғары балл алу деген үлкен еңбек қой. Ол енді көріну керек, дәріптелу керек дедім. Сосын мен басында өзім мына қолымдағы сағатым, дәл осындай сағат сыйға беремін деген. Мен 135-тен асқан ең жоғары балл алған оқушыға. Кейін командам айтты, ағай ол сағат мүмкін спортпен айналысатындардың арасында өте танымал шығар деп. Бірақ ауылдың балаларында ол не басқа ғой деді. Сіз мүмкін жай ғана апрош жасап көріңіз деді. Әлеуметтік желі жақсы жаңағы мүмкін телефон, мүмкін сағат деп. Сосын 92% ба сонда телефон деп жауап берді оқушылар. Жарайды, онда айфон, мен енді ол жерде бюджетім енді көп емес, бір миллиардеріміз. 300 мың теңгеге көлемінде айфон 12 келеткен. Біз соны аламыз дедік, солай жариялап қойдық. Жаңағы келген соң енді біз жарайды, мынаны бір жасадық, бұны енді максималды бұны жаңа көп оқушылардың арасында бір мотивация беретіндей таралатындай жасайық дейді. Сосын адамның өмірі оның таңдауларынан тұрады деген принципті біз көрсетейік деді. Сосын жаңа аэропортқа келеді, мен қолыма Астанадағы, осы Левибергте ең мықты үш қонақ үйдің тізімін жазып қоямын. Мысалы, Риллс Карлтон бар, Риссас бар, Шератон бар. И ана оқушыма талдатам. Мынан біреуін талдаңыз. И сосын ол ана Шератон таңдайды. Сосын келеміз, бұл жерге жаңа люкс бөлмеден алайық десек, ол кешкі сағат 11-де келдік, бос орын жоқ. Сосын бір бос бөлме бар, но люкс бөлме бос емес. Алдық. Ертесі күні бұл оқушыға жаңағы тағы да команда мені ақылдасам, біз оған бәрібір беріп тұрған iPhone 12. Но бірақ біз оған тағы таңдауды жасасақ қайтеді? 12, 13, 14 деп жасайық. Өйткені ода ең жаман таңдау ол 12 ғой. Бәрі ең жаман. 33% енді мынан алса. Тағы таңдап көрсін. Бірақ өкінішке орай оқушымыз таңдаған кезде ол көрінбейді ғой. 12-ні таңдады қайтадан. Сосын кешке енді тікелей эфир болады бізде. Енді жаңағы екі күн тұрды, екінші күні люкс бөлме ашылды, жаңағы 10-ды алып бердік. Сонда жаңағы бәйтерекке қарап тұрған. Сосын кешкісіміз келген соң жаңағы тікелей эфирде біз жаңағы iPhone 14 оған дайындап қойдық. 12 емес, 14 дайындап қойдық. Сосын кешке жаңағы тікелей эфир болған кезде айтып жатырмыз. Міне айыр ау, сенде осындай 12, негізі сен таңдауың 12, бірақ 14 саған келді деген сияқты. Ол эмоциясы өте жоғары. Сосын біз жаңа оқушыларға жалпы осының несі ретінде айтамыз ғой. Бұның ең басты себебіміз, енді мен курсыма көбірек адам жазылсын немесе тағы басқа емес, бұл жерде ең басты мақсат бұл білімді трендке айналдыру. Екінші осындай білімді оқушыларды біз көрсету керекпіз. Ол қаншама ауылдың оқушыларының мотивация болады. Одан кейін қаншама оқушы жазып, болды ағай, келесі кезек менікі, мен енді келесі айтып қойдым. Енді нағыз ұбытыда, мысалы 130 немесе 140 алған оқушы, мен өзім Америкаға оны саяхаттатам деген сияқты. Ол аз қаражат емес, бірақ бір оқушыға енді қайдан спонсордан ақша табам ба, жоқ өзім оны табам ба, бір оқушыны мен Америкаға саяхаттасам деген сияқты. Бірақ осының өзі қаншама оқушының жаңа мүмкіндіктерін, олар әйтпесе шектеу бар ғой.
шектеу бар мысал. Көп ол мүмкіндік осыған деп ойлайды. Енді жаңағыдай осын өзім біліммен осыған жетуге болады екен ғой деген бір сенім пайда болса, ол ана ішкі мотивациясы оянса, сосын бәрін жетістікке жететін оқушылардың саны көбейеді деп ойлаймын. Ну, менде қазіргі тиімді деп тапқан жол. Жоғары цель қою керек, жоғары мақсат қою керек. Біліммен жетуге болады деген не болу керек. Адамдар мысал, жаңа бір конкурстан ұтып алсам, бірдеме қылсам деген сияқты кейде жеңіл. Иә, жеңістер. Жолдарға ойлайтын жағдайлар көп қой. Но бірақ білімнің мүмкіндігі екенін көрсеткім келді бұл кезде. Енді рахмет осындай балаларға үлкен мотивация беріп, жалпы болашақтарына бағдар беріп, әдемі жол көрсетіп жүр екенсіз, еңбегіңіз елене берсін. Енді осы жерде екеуіңізге де сұрап, балаларды ынталандыру және олардың оқу тәжірибесін жақсарту үшін технологияны қалай пайдалануға болады? Енді химияда сіз технологияны қатты пайдалануға мүмкіндік жоқ шығар, дегенмен оқу үрдісінде бір жаңашылдықтар. Бұл жерде технология дегенде қазіргі жаңа бізде екі түрлі технология бар ғой. Қазіргі заманауи нелерді құралдарды пайдалану әлде жаңағы педагогиканың өзінің бір неше түрлі әсіл тәсілі. Жоқ, жаңа технология. Жаңа технология. Өйткені балаларға қатысты болғасын. Педагогикалық әсіл тәсілдер болса, мен оған шынымды айтсам, енді оның ішінде жақсы нелер бар. Бірақ бізде үлкен бір минус. Неше түрлі курстар бар мысалы, мұғалімдердің біліктілігін арттыру неше түрлі курстар бар. Жаңағы аттары да неше түрлі көп. Көп, иә. Сол технологияның бәрін оқыған әріптестерім бар. Яғни бүкіл анау сертификат, портфолио ма? Сабақ қандай технологиямен өткіздіңіз десе, мына әдіспен, мына тәсілмен, мына технологиямен өткіздім. Бірақ ең бірінші керек ол кез келген мұғалім болсын, кез келген саланың адамы үшін ең бірінші керек ол профессионалдық деңгей. Өзінің мамандығы бойынша. Мысалы, мен оқушыларыма үнемі айтам, ешқандай жаман мамандық жоқ. Мысалы, кейбір оқушылар айтады, мен ата-анам рұқсат берген жоқ. Мен негізі әсіресе ана төмен тұрған оқушылармен сөйлесем ғой мен. Неге сенде мысалы прогресс болмай жатыр, бәріңе бірдей сабақ беріп жатырмын, бірдей информация беріп жатырмын. Сонда кейбір оқушылардың айтатын осы, мен ата-анам, мен негізі бұл медицинаға барғым келмейді, бірақ ата-анам осыны қалауды, сол үшін мен бірақ маған түк қызықпаймын дейді. Ну, көрдіңіз ба? Қызықпаған соң результат болмайды. Иә. Сондықтан енді осыны тыңдайтын ата-аналар да бар шығар, ата-аналарға айтарым, ол жаман мамандық жоқ. Қазір мамандық таңдағанда енді білмеймін, ол да уақытша деп ойлаймын. Жаңағы оған қазір айлығы қанша деген. Сол бойынша қарайды ғой, көп жағдайда. Сондай ол ауыспалы нәрсе екенін түсінбейміз иә көбіне. Ол мен кезінде мұғалім мысалы ең аз айлық алатын адамдар сияқты, санаттағы адам сияқты қарайтын едік қой. Қазір бәрі талпынып жатыр мұғалім болуға, педагогикаға, иә. Жаңағы оның стипендиясын көтерді, тағы басқа айлығын көтерді, сондықтан бұл саланы таңдайтындар көбейді деген сияқты. Ну, бірақ жаман мамандық жоқ. Бірақ маман болып қалыптасты. Нашар маман көп мысал. Иә, иә. Ең үлкен минус осы. Мысалы, сіз ең елдер елемейтін бір мамандық болса да, елемейтін мамандық болса да, сіз одан профессионал болсаңыз, онда сіз профессионалдар аз ғой. Онда сізде мүмкіндік көбірек өз ортаңызда. Мысалы, мұғалімдердің кезінде ешкім менсінбеген кезде де қаншама жұлдыз болып жүрген мұғалімдер бар. Сол мұғалім болып жүр. Сондықтан мамандық таңдауда әсіресе жаңағыдай ол мамандықты емес, баланың ішкі жан қалауы бойынша соны талдау керек. Сондықтан бұл жерде енді соңғы түйін ретінде айтсам, менде бір керемет технология деп ештеңе жоқ. Енді бір заманауи әдіс тәсілдерді пайдаланамын. Мысалы, химия ол қанша айтқанмен ол көзбен көріп, практикалық ғылым ғой. Бұл жерде біздегі ең үлкен минус әсіресе ауылды мектептерде лаборатория жағы мүлдем жоқ деп айтуға болады. Ол ауылды мектеп емес, қаланың мектептерінің ішінде санаулы мектептің бір екі эксперимент көрсететін реактивтері бар деген сияқты. Мен енді бүкіл Қазақстан бойынша жаңағы ауылдың балаларына онлайн сабақ өткізгенде не істеймін? Қазір енді Құдайға шүкір неше түрлі жаңағы ағылшынша сайттар бар. Енді сол жақта анимацияларға гиф түрінде жасап қойған нелер бар. Немесе бір дәл сол сабақты түсіндіретін бір фотолар бар. Немесе өзім соны алып жаңағы ағылшынша жерлерін қазақшаға өзгерткен сияқты. Енді қазіргі қолданып жүрген технологиям сол.
Екен, ол оқушыға кішкене болса да жаңағы несі жетсін деймін де, бұлай елестетіп, ол елестеткен кезде оны толық картинаны көре алады. Немесе кейде бір нақты өмірмен байланыстырып айтып көреміз. Қазіргі бар технологиямыз сол деп айтам. Енді бір 2 жылдан кейін тағы сұрасаңыз, мүмкін тағы бір жаңа нәрсе үйреніп қаларын. Қазірге бар сол. Енді технология шынымен де егер бір приложение, неше түрлі программалар болып жатса, ол күнде жаңа программа шығады. Маған ұнағаны self-learning, self-study. Мысалы, мен де қазір жұмысқа байланысты бір курс алып жатырмын, проектный менеджмент туралы. Ол жақта бізде мұғалім полностью 100% self-learning, сосын assessment, бағалау жасамайды. Тек қана peer review жасайды. То есть сол курста оқыған адамдар бір-бірін ғана бағалайды. Сонда мұғалімнің ол тек қана ана беретін материалды структурированно етіп, өте қызықты қосымша материалдар өте көп. Соның структурасын курсты берген, дедлайн сроктарын қойған, өте детально нақты жазылған, қалай тапсырма жасау керек, қандай талаптар. Енді сол жағынан, планирование жағынан сол курс өте жақсы пландаған. И ол тек қана фазилитатор ретінде отырады, және сол туындаған сұрақтарға ғана жауап беріп отырады. Қалғаны бәрі өзіміздікі. То есть қазірде оқушы, мектептегі оқушы болсын, студент болсын, жұмыстағы маман болсын, обучение өз қолында болу керек те. Self-learning. Сен өзің үшін ғана оқисың. Сол үшін ата-ананың да, мұғалімнің де, жұмыстағы басшының да рөлі тек қана условия создавать және мотивация беру болды. Қалғаны өз қолында болу керек. Өзі жауапкершілікті сезінеді. Қазіргі мысалы, мың бала ауылдың балалары оқып жатыр ғой. Түсіп жатыр ғой, сол олимпиадаға қатысып, сол олимпиадаға дайындалу үшін сондай пробный тренажер технологияны енгіздік. Сынақ тестілеу ретінде, мысалы, сол тапсырмаларын көріп, қандай тапсырмалар бар екен, оны қалай шешуге болады екен, соның бәрін енгізіп қойдық. Жаңа технология, міне мысалы, қолдап жатырмыз. Ол жаңа технология инструмент қана, сол инструмент, бірақ қандай мақсат, мысалы, сізде жоғары мақсат қойып жатырсыз балаларға, сонда мұғалім атана да жоғары мақсат қою керек, бағыт беру керек, және сол мотивация, поддержка, поощрение дейміз ғой, соның бәрін жасаса, қандай мықты болар еді. Кім оқымас? Бәрі оқиды. Мүмкін результат қазір нашар болып жатқан шығар оқушының, бірақ тек қана қолдау керек деп ойлаймын. Өйткені ол балалар ең бірінші бұл жерде, ол бала болсын, үлкен кісі болсын, бірінші ең үлкен нәтиже болып қай кезде келеді, адам өзіне сенген кезде. Мынау да менің қолымнан келеді екен ғой деп. Оның өзіне сенген кезде ол айналасына сендіре бастайды. Содан кейін ол айналасы сене бастағаннан кейін оған жаңа жолдар көп ашылады. Өйткені барлығы оны сенген соң қолдайды. Қолдаған соң ол бүкіл жолдардың бәрі сол, бәрі бір-бірімен байланысты. Сондықтан ең бірінші сол ең жақын адам ата-ана болғандықтан ұрсыздың орнына енді жаңа қолдау керек деп ойлаймын. Ол ең үлкен мотивация сол деп ойлаймын. Қолдау керек, бойына сенімділік орната білу керек баланың. Сенім арта білу керек балаға. Сол баланың өзінде бір ой болады ғой. Соны қолдау керек деп ойлаймын. Қазір енді альфа балалар өте талапшыл, олардың жаңа айжан айтқандай өздері бағалап отырады біздің әңгімелерімізді тыңдап. Мама, сен соны білмейсің ба дегендей әңгіме айтады. Сондықтан сол балалардың талабына сай ана болайық, әке болайық, маман болайық. Енді Нұрбай, бүгін уақытыңызды бөліп, өзіңіздің сондай тәжірибелеріңізбен, жаңалықтарыңызбен бөлісіп жатқаныңызға үлкен рахмет, Айжан, сізге де үлкен рахмет. Енді білім қайда болса, биіктік сонда дейді. Сондықтан әрқашан осындай биік әңгімелеріңіз көп болсын, берерлеріңіз елімізге, балаларға, ұрпаққа болашақта мол. Сондықтан осы жолда сіздерге сәттілік тілеймін. Балаларымыз білім биігін бағындырып, тек қана баршамызды қуанта берсін.
Үлкен рахмет сіздерге. Сіздерге де көп рахмет. Тыңдайтын көрермендер де қызықты әңгіме естіген шығар деп ойлаймыз. Лайк бассын, подписка жасасын. Рахмет. Осы біл бағытында контенттер енді аз, но Құдайға шүкір енді көбейіп келе жатыр. Сондықтан өте жақсы подкаст болды деп ойлаймын. Өйткені сіздерде бағыттарыңыз, қажетхамен бұны жаңағы оқушыларға жетіп жатса, аз болса да өздеріне бір керек информацияны алады. Осы білім бағытында, білімді тірекке айналдыру жолында сіздер де шаршамаңыздар. Білім ғана біздің елімізді көркейтеді, біздің болашағымызды жарқын етеді. Үлкен рахмет. Сау болыңыздар.